тамақ тақырыбы физикалық шамаларды өлшеу. Мысалы, алдымызда мынадай бір прибор тұрсын. Бұның мысалы мына жерде цифрлар берілген. Ай, мына жерде штрихтар берілген. Мына сызықтар штрих деп аталады, штрихтар деп аталады, штрихтар деп айтқан. Енді ең жақын екі штрихтің арасы ол бөлік деп аталады. Бұл қандай прибор десек, мәселен, оның өлшем бірлігі белгілі. Бұл градус Цельсия, яғни бұл температураны өлшейтін прибор екен, ол не? Температураны өлшейтін ол термометр. Бұл жердегі мына минус 10 саны ең төмендегі, ол өлшеудің төменгі шегі деп аталады. Яғни бұдан төмен температура кеп барса, біз білмейміз оны, минус 10 деп ойлап жүреміз. Мысалы, минус 20 кеп барса, осы прибор минус 10 деп көрсетіп тұрады, өйткені бұл минус 20 жоқ болды. Немесе, өлшеудің жоғарғы шегі деген бар, ол ең жоғарғы. Мысалы, 50 градус кесе, 60 градус кесе, біз білмейміз. Мынау көрсеткіштің ауқымы дейді, минус 10-нан бастап 40-қа дейінгі. 40-тан минус 10-ды азайтсақ, мысалы, енді неше болар? 10, 20, 30, 40, 50 ол көрсеткіштің ауқымы деп аталады. Енді бөлік бағасы деген бар. Бөлік бағасы. Оны сәрінді тапсақ, неше де екі түрлі варианты тап болған. Ол үшін біз белгілейміз. Ең жақын екі штрихті белгілейміз. Бірақ олардың сандары бар, ең жақын екі штрихті белгілейміз. Мынау штрих ең жақын болғанмен бұның саны жоқ, екі саны бар белгілейміз. Сөйтеміз дағыны үлкеннен кішкентайын азайтып, оны мына жерде неше бөлік бар? Бір бөлік, екі бөлік. Екі бөлік бар болса, екіге бөлеміз. Сонда одан 20-ны азайтсақ 5 шығады. Оны 5 деп жақшаның ішінде өлшем бірлігін жазамыз. Өйткені біз мына жерде өлшем бірлігін жазған жоқпыз. Енді басқа да жазу түрі бар. Ол 30 деп алып сразу өлшем бірлігін жазып 30 градус Цельсий азайтылған 20 градус Цельсий бөлінген неше бөлік болса осы соншаға бөлсек, онда 5 градус шығады. Осы 5 градусты бөлік бағасы деп айтамыз біз. Енді мына екі түрлі шығару жолынан әсіресе күрделі есеп шығарған кезде осылай жазған ыңғайлы, өйткені бізде өлшем бірлігімен бірге шығып тұрады. Және тезге осылай жазған тиімді болады. Сонымен 4-параграфтың несі аяқталды.